Ақтөбедегі халыққа қызмет көрсету орталығы жаңа қанатқақты жобаны қолға алды. Бұрын 156 қызмет түрін көрсететін орталық тағы 35 қызметті іске қосты. Енді тұрғындар салық есептілігін тапсыруға, жеке кәсіпкерлікті тіркеуге және патент алуға осы орталыққа келеді. Жаңа қызмет түрлері енгізілгеннен кейін орталық мамандары 9 мемлекеттік органмен тығыз жұмыс жасайды. Жыл аяғына дейін тағы 20 қызмет түрін іске қосу жоспарлануда. Ол кезде ауыл шаруашылығы, әділет, қаржы және қорғаныс министрліктерінің құзырындағы біраз қызмет осы орталыққа өтеді. Жалпы облыс бойынша халыққа қызмет көрсету орталықтарында 300-ден астам маман еңбек етеді. Жақында облыс орталығында қосымша тағы бір жаңа орталық ашылды. Білім және ғылым министрлігі бағытында қауырғаншыларға және қамқоршыларға жетім балаларды және ата-анасынан айырылған балаларға асырап бағуға жәрдемақы тағайындау мемлекеттік қызметтерін көрсету мүмкіндігі туындады. Бұл мемлекеттік қызметтік түрлер қазіргі таңда пилоттық жүйеде қабылдануда.